Ассалаумағалейкум! Иә, дұрыс айтасыз, өте керемет кітап. Әдебиетте өзіндік орны бар, бірақ маған ұнамаған бір тұсын айтайын. Әзілхан Нұршайықов Әзекең Меңтайды өте керемет суреттеген, сипаттаған, иман жүзді, салиқалы, тәрбиелі қылып. Бірақ маған бір ұнамаған бір тұсы, бұл кітапта Ошақбаев дегенмен бір бөлмеде, қателеспесем, 3 күн бірге болуы бөтен еркекпен. Сол жерін Әзекең дұрыс келтірмеген деп ойлаймын. Мен өзімнің жеке пікірім, дұрыс еместеу деп ойлаймын да өзім. Бөтен еркекпен 3 күн қалай ол иман жүзді, салиқалы қыз баласы қалай бірге болады деген секілді. Сол жері кішкене дұрыс еместеу. Ал былайынша өте керемет, студенттік шақтарда әдемі жазған, әдеби тілмен керемет келтірген.